Халқаралық балаларды қорғау күні Ақтөбеде хоккей жаттығу спорт кешені ашылды. Бұл тәуелсіздік жылдары ішінде осы өңірде салынған алғашқы мұз айдыны. Жоба мемлекеттік және жекеменшік әріптестік аясында жүзеге асырылды. Мансұр Есқожин сөз алады. Жаңадан құйылған мұз айдынның сапасын бірінші болып мәнерлеп сырғанаушылар байқады. Тегістігі, мөлдірлігі жалпы жасалуында мін жоқ. Халықаралық стандарттарға сай. Лед замечательный, жесткость. Мұздың сапасы тамаша, мәнерлеп сырғанаумен қатар хоккей ойнап шорт-тректен жаттығуға болады. Шешіні бөлмесінде де барлық жағдай жасалған. Бұл тек қала емес, барлық облыс тұрғындарына арналған керемет сый болды. Енді халық спорттың қысқы түрлерімен айналыса алатын болды. Мұз айдынның салынуы мемлекеттік және жекеменшік әріптестіктің жемісі. Туған жер бағдарламасы негізінде бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі аясында жүргізілді. Жоба құны 544 миллион теңге болса, соның тең жартысын жергілікті жеке кәсіпкер бөлді. Спорт нысанында жыл бойы бүлдіршіндер тегін жаттығады. Таңғы сағат 7-ден кешкі 7-ге дейін балдар осы жерде хоккейменен, фигурное катаниемен, шорт-трекпенен айланысады. Біз арнайы осы жерге спорт школды қысқа түрінен ауыстырдық. Сол мектепке барып жүрген балдар тегін осы жерде мынау жаңа айтқан спорттың түрлерімен айланысады. Нұрлы болашақ жалпы қазақстандық акциясы шеңберінде облыс бойынша 18 мыңнан астам адамның қатысуымен жас музыканттар мен әртістер шеруі өтті. Өңір басшысы Бердібек Сапарбаев 20 оқу озатына Орынбордағы Күншуақ елі оқыту сауықтыру орталығына жолдама берді. Оған қоса бүгін жекеменшік және мемлекеттік әріптестік аясында жөндеу жасалып, қайта жарақталған 300 орындық балабақша пайдалануға берілді. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Айбек Даутов, қорытынды жаңалықтар, Ақтөбе.